Келесі жылдан бастап әйелдер зейнеткерлікке шығу үшін тағы қосымша жарты жыл жұмыс істеуге мәжбүр болады. Бір қолмен бесікті, екінші қолмен әлемді тербеткен әйелдер зейнет жасын ерлермен теңестіргеніне мәз емес. Алайда амал бар ма? Рабиға Жалбиева балабақшада тәрбиешінің көмекшісі болып істейді. Балалардың төрт уақыт тамағын беру, артынанды дыс аяқ төсегі орын жинап, топтың тазалығын қадағалау осы кісінің мойнында. Жасы ұлғайған соң, жастар сияқты ширақ қимылдауға қауқарсыз әйел зейнеткерлікке шыққан соң демалам деп жоспарлаған. Енді зейнеткерлік жастың ұзартылғанына қапалы болып отыр. Әйел адам жұмысы оңай емес. Жұмыста үкіметтің жұмысын былай жасаймыз, үйге келген үйдің жұмысы шаруасы тағы бар. Үйде да тамақ жасау, кір жуу оңай емес ол. Жасымыз болса уже жас емеспіз, қол аяқ қақсайды. Рабиға сияқты зейнеткерлікті асыға күтіп отырған әйелдер көп. Алайда халықтың пікірін ескере қоймаған үкімет зейнеткерлік жасты ұлғайту туралы заңды қабылдап тастады. Енді 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап 58 жасқа жыл сайын жарты жылдан қосылып, 2027 жылы әйелдер еркектермен тең 63 жастағыны демалысқа шығады. Сондықтан 1959 жылы туған әйелдер жаңа заңға ілікпей тұрғанда жыл соңына дейін құжаттарды рәсімдеп үлгеруі тиіс. Қазіргі күнде біз 1959 жылы туған әйел адамдармен жұмыс жасап жатырмыз. Себебі ол кісілер осы жылдың аяғына дейін 58 жаста зейнетақыға шығуға құқылы. Жылдың аяғына дейін келіп бізге құжаттарын өтінішін тапсыруға міндетті. Ал қыз келіншектерге 63-ке келгенше шашылып қалмай жұмыс істеуге қауқарлы болу үшін қазірден бастап қамданудан басқа амал жоқ. Қазақстанда орташа өмір сүру көрсеткіші 70 жас шамасында екенін ескерсек, зейнеткерліктің рахаты да ұзаққа созылмайтын сияқты. Ләззат Ахметжан, Оман, Сергей Шуйский, Информбюро.